Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Мақсат Болатұлы, сурд отырмашы Хасим Жомартқызы. Алда көретіндеріңіз. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының барлық филиалдарында Қазақстан Республикасының зейнетақы заңнамасына енгізілген өзгерістер тақырыбында ашық есік күні өтті. Бұл туралымен Айгербек Мағамбетова бірер минуттан соң баяндап беремін. Көкшетау қаласында мектеп оқушылары мен колледж студенттерінің арасында робототехникадан екінші облыстық байқау ұйымдастырылды. Сәлден соң мен Нұргүл Нұрбайқызы толығырақ айтып беремін. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында шығармашылық жұмда Шалғайдағы елді мекендерге барып концерттік бағдарлама ұсынды. Бұл туралы толығырақ мен Ерболат Серікбай жеткіземін. Заңның үстемдігін қамтамасыз ету құқықтық мемлекет құрудың негізі. Елімізде сыбайлас жемқорлық күреспен заңның үстемдігін қамтамасыз ету басым бағыттардың бірі ретінде қарастырылған. Осы ретте азаматтардың конституциялық құқықтарының қорғалуына, қоғамдық тәртіптің сақталуына және заңның елбасының биылғы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты Қазақстан халқына жолдауының 9-ші бағыты осы тақырыпқа арналды. Елбасының жолдауында заңның үстемдігін қамтамасыз етудің нақты шаралары атап көрсетіледі. Осы орайда елімізде сот және құқық қорғау жүйелерін институционалды тұрғыдан жетілдіру жұмыстары жүргізілмек. Заңнамаға азаматтардың құқықтарын қорғау ісін күшейту мен оның әсіре қатаңдығын бәсеңдету нормалары енгізілетін болады. Осыған сәйкес жыл басында қылмыстық заңнама мен қылмыстық іс жүргізу кодексіне бірқатар толықтырулар енгізілді. 2018 жылдан бастап бұйрықтық іс жүргізу қолданысқа енгізілді. Ол дегеніміз не? Егерде қылмыстық теріс қылық жасаған адам және сондай-ақ өте ауыр емес қылмыс жасаған адам дәлелдемелермен келісетін болса, онда ол іс жедел арада анықтаушы органдардың қызметкерлерімен қаралып сотқа жіберіледі. Бізде ең маңыздысы сот ісін қарауда тек қана заңға ғана бағыну керек және заң аясында істерді қарау керек деп ойлаймын. Жолдаудың 9-ші бағыты адвокаттардың құқықтары мен сотқа дейінгі бақылау аясын кеңейтуді көздейді. Сонымен қатар құқық қорғау органдарының өкілеттілігі мен жауапкершілік шегі айқындалатын болады. Бұдан бөлек азаматтардың конституциялық құқықтарына кепілдікті нығайту, заңның үстемдігін қамтамасыз ету және құқық қорғау қызметін ізгілендіру жұмыстары жалғасын таппақ. Согласно посланию главы государства. Елбасының жолдауына және қылмыстық заңнамаға енгізілген толықтыруларға сәйкес азаматтардың конституциялық құқықтарын қорғау шаралары күшейтіліп, сот жүйесінің жұмысы жетілдіруде. Соның аясында бұйрықтық іс жүргізу мен электронды түрде іс жүргізу қолданысқа енгізілуде. Яғни өтініш электронды форматта түссе, сол күйінде қаралатын болады. Қоғамдық тәртіпті сақтау мен қауіпсіздікті қамтамасыз ету де аса маңызды. Осы орайда көшелерде адам көп жиналатын қоғамдық орындарға бейне бақылау жүргізетін, адамдарды анықтайтын және жол қозғалысын қадағалайтын интеллектуалдық жүйелерді белсенді түрде енгізу керек. Бұл да елбасы жолдауындағы маңызды міндеттердің бірі. Нұргүл Нұрбайқызы, Марат Ахметжанов, Көкше, ақпарат. Жаңа жағдайға қарай бейімделу, жаңғыру, уақыт талабы. Елбасы өзінің болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты бағдарламалық мақаласында жаңғыру тарих сияқты тоқтаусыз жүретін үрдіс деген болатын. Сондықтан әрбір қазақстандық жаңа дәуір талабына бейімделіп, өзін жан жақты дамытуы қажет. Елбасы өзінің бағдарламалық мақаласында қоғамдық сананы жаңғыртуға қатысты нақты тапсырмалар беріп, міндеттер жүктеді. Бірінші кезекте рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру қажет. Бүгінде бұл бағытта өңірімізде қыруар шаруа атқарылуда. Түсіндіру жұмыстарымен қатар нақты іс-шаралар жобасы бекітілді. 21-ші ғасырда бәсекеге қабілетті ел болу үшін шағын және орта бизнес өкілдері мен қоғамдық бірлестік мүшелері де ұлттық бірегейлік пен қазақстандық патриотизмді насихаттауға барынша атсалысуы керек. Программа статья президента
Рухани жаңғыру бағдарламасы елімізге үлкен серпіліс әкелді. Бүкіл қазақстандықтар бір кісідей жұмылып, бағдарламада белгіленген міндеттерді жүзеге асыруға атсалысуда. Дер кезінде қолға алынған бұл іс әрбір азаматтың бәсекеге қабілетті болуын көздейді. Сонымен қатар, оның туған жері мен еліне деген патриоттық сезімін арттыруға бағытталған. Бүгінде іскер әйелдер қауымдастығы бағдарламалық мақаладағы ойды көпшілікке жеткізу, әрі насихаттау бағытында біраз жұмыстар атқаруда. Жас ұрпақты өз тарихы мен мәдениетін, әдебиетін тереңнен зерттеп зерделеуге бағыттау бәсекеге қабілеттіліктің негізі болып табылады. Өйткені өзінің ұлттық құндылықтарын дәріптеп өскен жас табысты ел болудың негізін қалайтын тұлға болып есептеледі. Осы рухани жаңғыру бағдарламасы өсіп келе жатқан ұрпағымыздың біздің ұлттық өнерімізді ұмытпау үшін жаңағы патриоттық сезімдерін оятуға балалардың өте жаңағы біздің салып жатқан жұмысымыз істеп атқан осының елбасымыздың осы бағдарламаның шығару мақсаты да осы жаңағы жас өспірім балалардың өзіміздің ұлттық өнерімізді ұлттық жаңағы салт-дәстүрімізді ұмытпау. Президент елімізді рухани жаңғыртудың бірегей бағдарламасын ұсынды. Бұл халқымызға болашаққа жол көрсететін нақты бағдар екеніне күмән жоқ. Өйткені ұлттық ерекшелігімізді сақтай отырып, бәсекеге қабілетті болу әлемдегі 30 озық елдің қатарына қосылудың алғы шарты болып табылады. Бибінұр Амырханқызы, Юрия Бердиенко, Василий Вележников, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат. Елбасының әлеуметтік мәселелердің әлеуетін көтеруге бағытталған 5 бастамасын отандастарымыз өте орынды міндет деп біледі. Қазіргі күні облыс аудандарының барлығы дерлік аталған үндеуде айтылған тапсырмалар бойынша нақты жұмыстарды қолға алды. Мәселен, Сандықта ауданы әсіресе баспана мен қамту мәселесіне мейлінше ден қойып отыр. Үйі жоқтың күйі жоқ дейтін еліміз ежелден ақ баспана мәселесін бас торынға қояды. Елбасының әлеуметтік саланы қамтыған 5 бастамасының да алғашқысы дәл осы сұрақты шешуге бағытталған. Көптің көкейінде жүрген өзекті проблеманың түйінін тарқатуды көздеген үндеу сандықтаулықтардың да назарын ерекше елең еткізген. Қазір аталған аудан бойынша 220 адам баспана кезегінде тұр. 7-20-25 инициатива. Президента. Елбасы бастамасындағы 7-20-25 бағдарламасы арқылы өңірдегі тұрғын үй құрылысы жаңа қарқын алады деп ойлаймын. Өйткені баспана алу үшін берілетін несие мөлшерлемесі төмендетілмек. Мәселен, өткен жылы Сандықта ауданы бойынша тұрғындардың жеке қаржысы есебінен барлығы 1480 шаршы метр үй салынып пайдалануға берілді. Айта кету керек, 2017 жылы Сандықтау ауданының орталығы Балкашинада 18 пәтерлі тұрғын үй салынған. Бұл іске облыс қазынасынан 105 миллион теңге қарастырылыпты. Жаңа баспанаға қол жеткізгендердің бірі Ғалия Иманбаева. Аудандық білім бөлімінде есепші болып жұмыс істейтін жас маман аудандық жерде жасалып отырған жағдайға көңілі толатындығын жеткізіп ағынан жарылды. В очереди стояла 3 года, работаю в отделе образования. Менің 2 балам бар. Жас отбасы ретінде пәтер алу кезегінде 3 жыл тұрған болатынбыз. Міне, өткен жылы 3 бөлмелі баспанаға қол жеткіздік. Қуаныштымыз. Өйткені мемлекет тарапынан жастар үшін жан-жақты қолдау көрсетіліп отыр. Сандықтау ауданында биыл 18 пәтерлі тағы да бір үйдің құрылысы қолға алынбақ. Ол үшін жер бөлініп қойған. Аталған құрылысқа республикалық бюджет тарапынан 130 миллион теңге жұмсалады деп жоспарлануда. Тендер провели, мы будем строить. Но тут жаңа үйді салуға қатысты тендерді өткіздік. Қазір конкурстық жұмыстар қорытындылануда. Сонымен бірге біздің ауданда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 36 пәтерлі тағы 2 үй тұрғызылмақша. Бұл іске қатысты қазір жобалық сметалық құжаттар дайындалуда. Сандықтау ауданды құрылыс бөлімінің мамандары 18 пәтерлі тұрғын үй құрылысы үстіміздегі жылдың мамыр айына жоспарланып отырғандығын жеткізді. Жергілікті тұрғындарда елбасы бастамасы арқылы тұрғын үй құрылысының аудандарда да қарқын алатындығына сенімді. Әсем Қаматайқызы, Данияр Жұмағұлов, Көкше ақпарат. Ақмола облыстық әдеп жөніндегі кеңестің кезекті отырысында Есіл ауданындағы Курский селосының әкіміне қатысты тәртіптік іс қаралды. Владимир Рогозный 3 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылғанына қарамастан, қайтадан көлік басқарып, заң талаптарын бұзған.
Есіл аудандағы Курское селосының әкімі Владимир Рогозный мас күйінде көлік басқарған. Лауазымды тұлға өткен жылдың ақпан айында көлік жүргізу құқығынан айырылған болатын. Бірақ оған қарамастан қайтадан көлік басқарып, мемлекеттік қызметкерге сай келмейтін әрекетке барған. Рогозный управлял транспортным средством марки Mitsubishi Pajero. Курское селосының әкімі 36 ай мерзімге дейін көлік жүргізу құқығынан айырылғанына қарамастан мас күйінде Mitsubishi Pajero маркалы көлігін басқарған. Осылайша Курский селосының әкімі әдеп жөндегі кодекстің 5-ші бабының 7-ші 13-ші тармақтарын және 7-ші бабының 1-ші 3-ші тармақтарын сонымен қатар Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет туралы заң талаптарын бұзған. Дегенмен село әкімі отырысқа келмей қалды. Лауазымды тұлғаның бұл әрекетіне әдеп жөндегі кеңесінің мүшелері қатты наразы болды. Сондықтан олар ауыл әкімдерін тағайындауға аса мұқият қарау керектігін айтты. Себебі біздің облыста ауыл әкімдеріне қатысты келеңсіз оқиғалар бұған дейін де орын алған болатын. Я считаю, что здесь менің ойымша мамандарды іріктеу мен тағайындауда олардың әрбіріне аса мұқият қарау керек. Бастысы мемлекеттік қызметкерге қойылатын талаптарға сай келетін тұлғаларды таңдауымыз керек. Өйткені ауыл әкімдері елді мекендердегі басты лауазымды тұлға. Әдеп жөніндегі кеңестің мүшелері Есіл ауданының әкіміне Курское селосының әкімін қызметінен босату туралы тәртіптік жаза тағайындауды ұсынды. Нұргүл Нұрбайқызы, Әсел Тұрар, Василий Вережников, Көкше ақпарат. 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, зейнетақы жүйесіне бірқатар өзгерістер енгізілді. Осыған байланысты бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының Ақмола облыстық филиалында Қазақстан Республикасының зейнетақы заңнамасына енгізілген өзгертулер тақырыбында қала тұрғындарына арналған ашық есік күні өтті. Аталмыш шара аясында 200-ге жуық адам қамтылды. Олардың әрқайсысы зейнетақы жүйесіндегі жаңашылдықтармен танысып, өз сұрақтарына жауап алды. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры халыққа ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізу мақсатында тұрақты түрде ашық есік күнін өткізіп отырады. Бұл жолы шараға келген қала тұрғындарына ағымдағы жылдың қаңтар айынан бастап зейнетақы жүйесіне енгізілген өзгерістер егжей-тегжейлі түсіндірілді. Енгізілген өзгертулердің бірі әйел азаматтарының зейнетақы жасына байланысты. 2018 жылдан бастап әйелдер зейнет демалысына 58 емес, 58 жарымда шығады. Алдағы 10 жылда жарты жылдан қосылып отыратындықтан 2027 жылы әйел адамдардың зейнет жасы 63 жылды құрайтын болады. Бұдан бөлек зейнетақы төлемдерін рәсімдеу кестесі мен базалық зейнетақы мөлшеріне де бірқатар өзгертулер енгізілді. Изменился график выплаты пенсионных накоплений. Кесте бойынша зейнетақы төлемдерін рәсімдеу тәртібі өзгертілді. Егер де бұған дейін салымшылар зейнетақы төлемдерін кестеге сай ай сайын, 90 сайын немесе жыл сайын ала алатын болса, бұдан былай ай сайын ғана ала алады. Алайда жиналған сома 12 минималды зейнетақы мөлшерінен кем болған жағдайда салымшы зейнетақы төлемін ай сайын емес бірден ала алады. 2018 жылдың шілде айынан бастап базалық зейнетақы мөлшері өзгертіледі. Егер де бүгінгі күні барлық зейнеткерлер ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54% алса, шілде айынан бастап бұл сома 98 жылға дейінгі еңбек өтіліне және 1998 жылдан бергі зейнетақы салымдарының тұрақтылығына байланысты болады. Ашық есік күніне зейнетақы қорының қызметкерлерімен қатар Даму қоры, Атамекен кәсіпкерлер палатасы мен тұрғындарға қызмет көрсету орталығының мамандары қатысты. Олардың әрқайсысы өз саласына қатысты сұрақтарға жауап беруге тырысты. Зейнетақы жүйесінде болып жатқан жаңалықтар мен өзгерістер жайында хабардар бола отырып, әр азамат өзінің болашағына қазірден бастап қамдана бастайды. Решил посетить это мероприятие. Мен осыдан бір жарым жыл бұрын зейнет демалысына шыққанмын. Бүгінгі шараға қатысып, ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап базалық зейнетақы төлемдерінің өзгеретіндігін білдім. Бұл маған да қатысты болады деп ойлаймын. Себебі менің еңбек өтілім өте үлкен. Бүгінгі ашық есік күнінде елде болып жатқан зейнетақы жүйесіндегі реформаларды түсіндіріп жатқаны қуантады. Зейнетақы қорының қызметкерлері барлық болып жатқан өзгерістер, болатын өзгерістерге байланысты көптеген мәліметтерді, барлық өзгерістердің барлығын алдын ала ескерту мәселесі бойынша белсенді қызмет атқарып келеді. Зейнетақының базалық қорына енген өзгерістер, оның ішінде жаңағы ай-айға бөліп беру өзгерістері жайында қатысушылар толыққанды мәлімет алды. Кім көп жұмыс істесе, сол көп зейнетақы алатын болады деген елбасы өзінің биылғы жолдауында да зейнетақы жүйесіне үлкен мән берді. Соңғы 2 жылдың өзінде зейнетақы 3 рет көбейген. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап ынтымақты зейнетақы 8% артса, 1-ші шілдеден бастап базалық зейнетақы еңбек өтіліне байланысты орташа есеппен алғанда 1,8 есеге көбеймек. Әйгерім Бекмағамбетова, Бауыржан Смағұлов, Көкше ақпарат.
21-ші ғасыр ғылым мен технологияның дәуірі. Бүгінде экономиканы халға жылжыту үшін осы саланы өркендетуге кең көңіл бөлу керек. Бұл ретте робототехниканы дамыту да маңызды. Әсіресе жастардың қызығушылығын арттыру қажет. Осы мақсатта Көкшетау қаласында мектеп оқушылары мен колледж студенттерінің арасында робототехникадан екінші облыстық байқау өтті. Инновациялық идеялар байқауы біздің облыста осымен екінші жыл қатарынан өткізіліп отыр. Бұл жолғы сайыс елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласының аясында ұйымдастырылды. Оған облыстың аудандары мен қалаларынан 170-тен астам оқушы мен колледж студенттері келді. Биыл сайысқа қатысуға ниет білдіргендердің қатары екесе артқан. Белсенді жастар, жасыл энергия, құрылыс, сәулет, ақпараттық технологиялар саласындағы инновациялық жобаларын ұсынды. Хочу сказать, что робототехника получает развитие в наших школах, районах. Біздің облыста балалардың технологиялық паркын дамытуға ерекше көңіл бөлінуде. Сонымен қоса әрбір ауданда технологиялық, авиациялық және робототехника бағыттары бойынша жұмыс істейтін орталықтар құру жоспарлануда. Яғни әрбір мектепте робототехниканың элементі болу керек. Біз оқушыларға жағдай жасауымыз қажет. Байқау лабиринт, зияткерлік сумы, кегел ринг квадры, инновациялық идеялар, кедергілі жолақтармен жүріп өту тәрізді 6 санат бойынша өткізілді. Оның әрбірінде оқушылар белгілі бір уақытта робототехниканы құрастырып, оның мүмкіндіктерін көрсете білуі керек. Әр санат бойынша сынға түскен қатысушылар өз жұмыстарын қорғап шығуға тырысты. Айта кеткен жөн, бүгінде облыстың 119 білім беру ұйымы робототехника кабинеттерімен қамтамасыз етілген. Онда 2000-нан астам оқушы 3-ті модельдеумен және инженерлік бағдарлаумен айналысады. Это хирургическая медсестра. Менің жұмысым хирургиялық медбике деп аталады. Ол ота жасау кезінде дәрігерге көмектесу үшін жасалған. Бұл құрылғы бірнеше маманның жұмысын атқаралады. Яғни ота жасау кезінде қажетті мамандарды алмастырады. Көп орын алмайды. Роботты техниканы жасауға 2 айдай уақыт кетті. Байқаудың әрбір санаты бойынша жеңімпаздар анықталды. Мәселен, лабиринт санатында Шортанды ауданының оқушылары үздік деп танылса, инновациялық идеялар бағытында Көкшетау қалалық робототехника клубы бірінші орын иеленді. Жеңімпаздардың барлығына дипломдар мен кубоктар табысталды. Нұргүл Нұрбайқызы, Василий Бережников, Көкше ақпарат. Ақмола облыстық орыс драма театры Қазақстанды 13-ші отандастар халықаралық фестивалінде таныстыратын болады. Бұл фестивальдің ерекшелігі – көрерменге қойылым арқылы жоғары деңгеймен көркемдік құндылықтарды ұсыну. Фестивальде Ақштың, Израильдің, Грузияның, Шешенстанның, Мордовия және тағы басқа көптеген елдердің театрларының ең үздік шығармалары көрсетіледі. Ақмола облыстық орыс драма театрының ұжымы көпшілік назарына Островскийдің пьесасы негізінде «Бес преданница» қойылымын ұсынады. Бұл туралы халықаралық театр күніне арналған баспасөз мәслихатында белгілі болды. Осы көктемнің басты мәдени оқиғасы отандастар халықаралық театр фестивалінің өтуі. Айтулы іс-шараның ашылуына санаулы күндер қалды. Фестиваль Саранск қаласында өтеді. Мәдени шараға қатысушылар әр аймақтан жиналмақ. Еліміздің намысын Ақмола облыстық орыс драма театры қорғайтын болады. Программа фестиваля, она обширная. Фестивальдің бағдарламасы ауқымды әрі қызықты. Біз атақты режиссер Потаповтың желісі бойынша Островскийдің «Бес преданница» классикалық шығармасын көрермен ұсынатын боламыз. Бұл шығарма республикалық фестивальге қатысып, екі номинация жеңімпаз атанып үлгерді. Ең үздік сахналық қойылым мен Карандышев ролін сомдаған үшін үміт марапатына ие болды. Айта кету керек, өткен жылы орыс драма театры Қазақстанның театрлар қауымдастығына мүше болды. Алдағы күндері еліміздің 54 орыс театрын Сахнагер ұлттық театр жүлдесінде 6 номинация бойынша үздіктерін анықтап марапаттайтын болады. Ақмолалық әртіс Сергей Минаковтың салтанатты марапаттау рәсіміне қатысатыны қуантады. Сондай-ақ Ақмола облыстық орыс драма театры Ресейдің театр белсенділері одағының мүшесі болды. Біз осы одақтың тұрақты мүшесі болғанның арқасында қатысып отырмыз. Қызметіміз үшін біз театрымыздың шекараларын кеңейте түсеміз. Ол әрине біздің әрі қарай дамуымызға, біліктілігімізді арттыруға, театр деңгейінің өсуіне серпін беретін болады. Театр неғұрлым көрерменге шығарма ұсынған сайын көп таныла түседі, ол туралы айтыла бастайды. Біз дәл осы жолда тырысып келеміз. Алдағы жоспарларға келсек, сәуір айының соңында көрермен назарына премьера «Необыкновенный сеанс» или «Неугомонный дух» бірегей мистикалық комедиясы ұсынылатын болады. Сахналық қойылым жарық, музыка және иллюзияға негізделмек. Қойылым режиссері әрі сомдайтын әртіс Василий Гречанников.
Адамдар әркес өлімнен кейін өмірге, тылсым күштерге, әр уақыт сенген. Қазіргі дамыған заманның өзінде бір жағдай болса болды, емшілерге жүгіреміз. Сондықтан сиқыршылар, экстрасенстер, бақсылар үнемі қоғамда өзекті болады. Бірақ сену не сенбеу біздің өз еркімізде. Автор бұл жөнінде күлуге кеңес бермейді. Біз күнәлер мен жамандықтар барлық әрекеттеріңіз үшін ерте ме кеш пе жауап беру керектігі туралы қойылымдар қоямыз. Өздерінің кәсіби мерекелері қарсаңында театр әртістері биылғы жылды комедия жанры етіп жариялағандарын мойындады. Осылайша театр ұжымы Ақмола тұрғындарын күлкі әлеміне шақырады. Айжан Ақтаева, Сәния Идрисова, Павел Соловьев, Көкше ақпарат. Наурыз мейрамымен дүниежүзілік театр күніне орай Ақмола облыстық орыс драма театрының ұжымы мерекелік кеш ұйымдастырды. Бір шаңырақ астында тақырыбымен өткен кеште әр этнос өкілдерінің мәдениеті паш етілді. Қазақстан 130-дан астам ұлтты бір шаңырақ астында біріктіріп, татулықта өмір сүріп отырған бірден бір мемлекет. Театр ұжымы мерекелік кеште әр этнос өкілдерінің ұлттық киімдерін киіп, ұлттық тағамдарынан дастархан жайып, осы бірлік пен татулықты паш етті. Театрландырылған көріністер қойып, көрермендерінің көңілін бір көтерді. Во-первых, хочу поздравить всех наших казахстанцев. Барлық қазақстандықтарды көктемнің шуақты мерекесі Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Әр отбасына бірлік пен береке тілеймін. Халықаралық театр күні қарсаңында біз екі мерекені бірақ атап өтуді жөн көрдік. Жалпы біздің ұжымымыз түрлі ұлт өкілдерінен тұрады. Олардың қатарында орыс, неміс, татар, гректер де бар. Сондықтан ұлттық құндылықтарды дәріптейтін Наурыз мерекесін театр күнімен бірге тойлаудамыз. Бүгінгі кешіміздің бір шаңырақ астында аталуы да тегін емес. Мерекелік кештің басты мақсаты Қазақстанда өмір сүріп жатқан түрлі ұлт өкілдері мен этностардың ұлтаралық және конфессияаралық байланысын нығайту, сонымен қатар олардың мәдениетімен таныстыру. Театр ұжымы бөлім-бөлім болып бөлініп, әр ұлттың ерекшеліктерін паш етті. Ұлттық тағамдарынан дастархан жайып, мерекелік кештің сәнін келтірді. Мы распределились по гримеркам. Әр бөлім белгілі бір халықтың ұлттық ерекшеліктерін көрсету керек болатын. Сөйтіп біздің бөлім кәріс халқының дәстүрі мен мәдениетін паш етті. Бүгінгі мерекелік кеш өте қызықты өтті. Біз мұндай іс-шараны осымен екінші рет ұйымдастырып отырмыз. Өте тамаша өтуде. Ұжымымыздың бірлігін арттыруда мұндай кештердің рөлі зор деп ойлаймын. Ақмола облыстық орыс драма театрының ұжымы осындай тақырыптық кештерді өткізіп, көп этностық Қазақстанның бірлігі мен татулығын нығайту бағытындағы жұмысын әрі қарайда жалғастыруды көздейді. Бибінұр Амырханқызы, Юрия Бердиенко, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат. Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармония ұжымы Наурыз мерекесіне орай көкшетаулық тұрғындарды бір қуантты. Тойға жиналған айға ағайынға халықтық ойыннан үзінділер көрсетіліп, тайқазаннан Наурыз көже ұсынылды. Жиылған жұртшылық ашық аспан астында ән айтып, би билеп, мерекені көңіл күйімен тойлады. Ал кішкентай бүлдіршіндер үшін филармония өнерпаздары музыкалық ойын-сауық шоу ұйымдастырды. Көкшетаулық бүлдіршіндерге арналған мерекелік театрландырылған қойылым Наурызға келген тролльдар деп аталды. Қазіргі балалар заманауи мультфильмдерді көп көргендіктен тролль кейіпкерлерін таңдаған себебіміз де осы дейді шоу ұйымдастырушылары. Сондықтан заманауи мультипликациялық кейіпкерлерді сомдаған мюзикл театрлық студиясының өнерпаздары кішкентай бүлдіршіндерге Наурыз мерекесінің маңызын жеткізе алдық деген ойда. И через музыкальный жанр. Музыкалық жанрмен ойын-сауықтан құралған қойылым балалармен өзара сөйлесу арқылы Наурыз мерекесінің жарқын жағын көрсете алды деген ойдамын. Бұл мерекені қазақ елі ғана емес, бүкіл әлем мұсылмандары тойлайды. Сондықтан осындай күншуақты күнде біз бір-бірімізге сыйлық жасап, жылы сөздер айтып, керемет көңіл күй сыйлауымызға жет. Барлықтарыңызға тек жақсылық пен қуаныш тілеймін. Наурызға келген тролльдар деп аталатын мерекелік қойылым екі тілде, яғни қазақ және орыс тілінде өтті. Музыкалық ойын-сауық шоу диалог түрінде өтіп, кішкентай бүлдіршіндерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Біздің көңілімізден қатты шықты. Ең бастысы бұл балаларға арнаған мереке, сондықтан балаларға бір қазақтылықтың иісін шығаратын, балаларды біздің салт-дәстүрге үйрететін мереке. Сондықтан біз бұндай мерекеден ешқашан қалмаймыз. Салт-дәстүрімізді жаңғыртып, филармонияға үлкен рахмет. Фотозонаның өзі қазақтылықтың бір иісін шығарып, бір қымыз құйылатын ыдыстың өзін айырымын бүгін бірінші рет көріп отыр. Соған мен қатты қуанып отырым. Бәрі өте жоғары деңгейде өтті. Айыр саған ұнады ма? Иә.
Үкілі Ыбырай атындағы облыстық филармония биылғы наурыз мерекесін тек музыкалық ойын-сауық шоумен ғана емес, сонымен қатар тойға жиналған көкшетаулықтарға ұлттық ойыннан үзінділер көрсетіп, бата арнап, тайқазандағы наурыз көжеден ауыз тигізді. Осылайша жиылған жұртшылық ашық аспан астында ән айтып, би билеп, мерекені көңілді күймен тойлай алды. Айгүл Бекетқызы, Данияр Жұмағұл, Көкше ақпарат. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өнерпаздар өңірге атты жоба қолға алынған. Аталған жоба мәдениет ошағы жоқ шағын елді мекендерде мәдени көпшілік шараларды өткізуге мүмкіндік береді. Өткен демалыс күндері облыс орталығындағы Көкшетау мәдениет сарайының шығармашылық ұжымы Біржан Сал ауданына арнайы барып концерттік бағдарлама ұйымдастырған болатын. Жобаның көздегені Ақмыл облысындағы халқы аз шоғырланған елді мекен тұрғындары арасында рухани мәдени тұрғыда құндылық қалыптастырып, мерекелік көңілді сыйлау. Наурыз мейрамына орайластырылған концерттік бағдарлама ауданның Аңғал Батыр және Аңдықожа ауылдарында өтті. Сегодня мы прибыли. Біржан Сал ауданына рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ат басын тіредік. Шағын елді мекендерде мәдениет ошағы жоқтың қасы. Біздің мақсатымыз халыққа көтеріңкі көңілді сыйлау. Ауылға концерттік бағдарламамен келген шығармашылық ұжым өкілдері өнерін ортаға салды. Әмен күйге ұласқан мәдени көпшілік шаралардың ұлттық құндылықтарды дәріптеудегі маңызы орасан. Рухани жаңғыру бағдарламасы ең алдымен өскелең ұрпақтың мәдени тұрғыда дамуына оң ықпал етеді. Сондықтан бұл бағыттағы жұмыстарды ұдайы жалғастыру қажет деп есептеймін. Ауылдықтар соңғы екі жылда шығармашылық ұжымдар сирек келетіндігін жасырмады. Сондықтан концерттік бағдарламаны тамашалауға келген жұртшылықтың қарасы көп болды. Өте ұнады, жақсы концерт. Қаншама қауым жиналып отыр. Біржан Сал ауданына Көкшетау мәдениет сарайы шығармашылық ұжымының өкілдерімен қатар Көкшетау қала тарих мұражайы, облыстық кітапхана қызметкерлері бірлесе барды. Олар концертке жиналған жұртшылық алдында көкшетаулық қылқалам шеберлерінің көрмесін ұйымдастырды. Бұл тұрғыдағы мәдени көпшілік шаралар алдағы уақытта да жалғасатын болады. Ерболат Серікбай, Юрий Берденко, Дархан Мұжыбаев, Көкше ақпарат. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі әзірге осы. Амандықпен жүздесейік.